Қайырлы күн, құрметті достар. Алғыс айту күніне орай ұйымдастырылып отырған "Алғыс алсаң көп жасайсың" атты іс-шарамызды ұсынамыз. Алғыс айту күні қазақстандық патриотизмнің, бірлік пен достықтың жарқын мерекесі. Қазақстан халқы бұл мейрамды алғаш рет 2016 жылы атап өтті. 2016 жылдың 14 қаңтарында тұңғыш елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан Халқы Ассамблеясының құрылған күнін, яғни 1 наурызды алғыс айту күні етіп жариялады. Қазақстан Халқы Ассамблеясы құрылған күн 1 наурызда жыл сайын барлық этностың бір-біріне мейірбандық танытып, ол адамдарды өз туғандай қабылдаған қазақтарға алғыс айту күні ретінде атап өту әділетті болар еді. Бұл күні бізді бұрынғыдан да гөрі жақындастыра түспек. Бұл күн мейірімділіктің, бір-біріне деген жанашырлық, махаббаттың жарқын мерекесі бола алар еді деген болатын Нұрсұлтан Назарбаев ассамблея сессиясында. Мен Тілеген Аружан, номер 1 мектеп, 1 сынып оқушымын. Біріншіден ата-анама алғысым шексіз, сіздерге көп рахмет. Екіншіден ұстаздарыма көп рахмет. Тамаша көктемнің алғашқы күндерімен қатар келетін алғыс айту мерекесі құтты болсын. Қазақ халқы үшін алғыс айту ежелден келе жатқан дәстүр десек те болады. Себебі қазақ халқы үлкенге құрмет, кішіге ізет деген сияқты адамгершілік қасиеттердің барлығын бойына сіңіре білген. Әр уақытта жаңалықты бір істерді жасауға дайын тұрады. Сондықтан да алғыс алу үлкен бір адамгершілік қасиеттің жалпы үлкен бір дәрежесі десек те болады. Еліміз көп ұлтты халықтардан тұрады. Солардың достығы, олардың арасында қарым-қатынас, бауырластық сияқты қасиеттердің барлығын қолдаған бір Аллаға мың алғыс. Бізді өмірге әкеліп, осындай заманда өмір сүріп отырғандығымыз біріншіден ата-анамызға, сапалы тәрбие беріп, білім берген ұстаздарымызға, еңбек ұжымындағы әріптестерімізге, қасымыздағы жақын бауырларымызға, дос-жарандарымызға, көрші-қолаңға, сол сияқты жалпы адамзат баласына осы өмірде бар болғанына мың алғыс. Мереке құтты болып, халқымыз жасай берсін деген тілегімді білдіремін. Мен ең алдымен өз анама, отбасыма, жақын жандарыма, маған деген түрлі сүйіспеншіліктері, қолдаулары, жылы лебіздері үшін шын жүректен өз алғысымды білдіремін. Сонымен қатар қадірлі де құрметті ұстаздардың бізге бөлген алтында адал уақыттары, күш-жігерлері үшін де өз ризашылығымды айтамын. Алғыс күні қарсаңында осы бір өмірді сезінуге, танып білуге мүмкіндік берген, жарық сәуле сыйлаған ата-анама мыңда бір алғысымды айтқым келеді. Шыр етіп дүниеге келген күннен бастап, ақ сүт беріп айлаған анамызға алғыс. Әке-анашым, сіздерді мәңгі қадірлеп өтемін. Рахмет. Ассалаумағалейкум барша қазақ елі. Бүгінгі мына 1 наурыз алғыс айту күніне орай мен өзім Орынбаев Батырбек Өмірбекұлы ата-анама алғыс айтқым келеді. Ата-анам өмір жасы ұзақ, дені сау болсын. Соған орай барша ата-аналарымыз барлығымыздың аман болсын. Мен Мұсатова Венкария, Бралтинзар атындағы педколледжде оқимын. 1 наурыз алғыс айту күніне орай кейбір жандарға айтатын алғысым бар. Ең бірінші айтатын алғысым ол менің ата-анама. Анама осы өмірге әкеліп, тәрбие беріп, мәпелеп өсірген үшін мың алғыс. Әке менің асқар тауым. Маған тәрбие беріп, әрқашан қолдау көрсетіп, бағыт-бағыттар берген ең жақын адамым. Келесі айтатын алғысым ол біздің колледждегі мұғалімдерге. Олар мейірімді, сыпайылы жандар, данышпан, ақылды жандар. Олар Турагова Бауыржан, Жұматаева Зибагүл, Абишева Роза және Ибрагимов Мансұр ағаларға айтатын алғысым шексіз. Саламатсыздар ма? Бүкіл Қазақстан елі
Сіздерді бүгін алғыс айту күніменен бәріңізді шын жүректен құттықтаймын. Мен ең бірінші дүниеге әкелген ата-анама рахмет айтам, алғысымды айтам. Ол кісілер қайтып кетсе де. Одан да бұрын Аллаға рахмет, осындай дүниеге келіп, бала шағаларыма рахмет айтам, алғысымды айтам. Бүкіл Қазақстан еліне алғысымды айтам. Мен осындай дәрежеге жеткеніме, осындай жақсы болуыма атсалысқан кісілерге рахмет айтам. Халқым келіп, осы менің дүкеніме келіп, саудалап жатқан халқыма алғысымды айтам. Сіздерге бәріңізге рахмет. Бірінші наурыз алғыс айту күніне орай мен анама, әжеме үлкен рахмет айтқым келеді. Себебі олар мені өсіріп тәрбиеледі. Және мен мектептегі ұстаздарға өте ризамын. Себебі олар мені білімге үйретіп, жақсылыққа үйретеді. Мен алғыс айтамын ата-анама, осы күнге шейін тәрбиелеп өсіргеніне. Мен алғыс айтамын жақындарыма, әрдайым қолдап қорғап жүретін. Мен алғыс айтамын мұғалімдерге, қазіргі таңда оқушыларға білім берген үшін. Мен алғыс айтамын дәрігерлерге, адам өмірін құтқарып жүрген үшін. Сәлеметсіздер ме, құрметті. Менің есімім Алтынай Болат Класбекова. Осы Қостанай облысы Рудный қаласында тұрамын. Осы музыкалық колледжде оқимын, студентпін, бірінші курс. Мен бірінші ата-анама, бауырларыма алғыс айтайын деген осы бірінші наурыз күні. Және де осы кітапханаға алғыс айтқым келді, себебі осы Рудный қаласындағы кітапхана өте керемет. Себебі кез келген кітаптарды іздесең, осы кітапхананың ішінен таба аламыз. Ақындардың кітаптарын, мысалы, көптеген кітаптарды осы іздеп табуға болады. Осы бірінші наурыз күні барлық адамдарды құттықтағым келеді. Осы наурыз күні сіздерге мол бақыт, мол денсаулық тілеймін. Және де барлығына алғысым шексіз деп айтсам болады. Алғыс сөзі жүректен ерлетін тұнық сөз. Естіген жанды рухани ләззатқа бөлейді. Бір жағынан тілек, бір жағынан адамның ниеті, ризашылығы. Оның мәнділігі, маңыздылығы сонда жатыр. Алғыс сөзінің мағынасы теңіздің терең тұңғиығындай, тіл жетпейтін дүниедегі қымбат сөз. Сондықтан бір-бірімізге айтар алғысымыз таусылмасын.